Сүйікті де сүйкімді жас балғын оқырмандар, Екібастұз қаласының кітапханалары балаларға арналған 10 үздік кітапты назарларыңызға ұсынып, оқуға кеңес береді. Бұл кітаптар сіздерді жағымсыз кейіпкерлердің жексұрын әрекетінен бой тартып, ақ пен қараны ажырата білуге, сондай-ақ сіздерді жақсылыққа, мейірімділікке, адалдыққа, әділеттікке құмартуға үйретеді. Жамандықтан, өтіріктен, зұлымдықтан аулақ болуға тәрбиелейді. Сондықтан да аталмыш шығармаларды оқи отырып, тәрбие нәрімен сусындап, жан дүниені жадыратып, рухани ләззат сыйлайтын керемет шығармаларды оқудан қапы қалмаңыздар. Жүр, досым, кітапханаға, кітап керек ой санаға. Оқысаң жиі, самғайсың биік. Кітап оқы, жанға дауа. Жүр, досым, кітап.